алматы облысында барымташылар жылқыны сойып жатқан сәтте қолға түсті Ембекші ғазақ ауданында болған ұрлықты автопатруль қызметкерлері анықтаған Екер адам таңға жуық жылқыны ұрлап бірден сойға кіріскен терісі сыпырылған малдың түрген ауылындағы тұрғынға тесілекен анықталды алайда жылқының иесі оның қолды болғанынан бейхабар екен 68 жаста жастағы қария өз шығынын 500 мүн тенгеге бағалап отыр сойылған жылқының еті мал иесіне қайтарылды қазір қылмыстық қозғалып күдіктілердің өзге де мал ұрлығына қатысы бары тексерілуде жылқыны сойғандар балашағамыз аш болғандықтан осындай қадамға бардық деп ақталды ал қырағылық танытқан полицейлер марапатқа ұсынылмақ жалпы жыл басынан бері алматы облысында ұрланған 800 ірі қара қайтарылған тәртіп сақшыларын байқап қалған күдіктілер бой тасалауға тырысқан алайда олар сол жерде ұсталып аудандық полицияға жеткізілді күдіктілерге тиесілі лада grаntа автокөлігі табылды оның да көлік жүргізушісі жасырынуға тырысқан бірақ оның ізіне түскен тәртіп сақшылары көлікті сол жерде ұстады